Астанада күрестерлеріне ұлттық командаға мықтыларды іріктеу мақсатында өтіп жатқан елшілік чемпионат қызу талқыға түсті. Спорт жанкүйерлері шетелден легионер көбейе бастағанына наразы. Ересектер арасындағы еркін, грек-рим және әйелдер күресінен өтіп жатқан Қазақстан чемпионатына 600-ден астам спортшы қатысып жатыр. Айта кету керек, бұл чемпионатқа тек қана Қазақстан азаматтығы бар спортшылар ғана қатысалады. Бірақ осы дізімге ресейлік чемпион Шамиль Ужайтынген. Алайда жұртшылықтың наразылығынан соң спортшы бұл тізімнен алынып тасталған. Шетелдік спортшының ел біріншілігіне қалай қосылған ұйымдастырушылар түсіндіріп бере алмады. Ресей ол қазіргі күндері Қазақстан Республикасында тұрып жатыр, бірақ азаматтығын аяғына дейін әлі алған жоқ. Заявка енгізілген, бірақ одан кейін құжаттары аяғына дейін толық болмағаннан кейін әрине ол шешілген болатын. Сол себеппен осы біріншіліктен ол шектелген болды. Ұлттық құрама команданың ішінде ешқандай легионер жоқ осы күнге дейін. Күрес федерациясы өкілі легионер жоқ дегенмен жарыстан шеттетілгенге дейін Ожаев қазақстандық балуан Бауыржа Мусимен белдеседі деп жоспарланған. Өкінішке орай біз Ожаевтың өзімен сөйлесе алмадық. Ол басқа қалаға жол жүріп кеткен. Ал федерация президенті Дәулет Тұрлыханов ұлттық командаға әйелдер күресінен тағы екі ресейлік спортшы кіруі мүмкін дейді. Мысалы еркін күресте екі қыз келіпті. Сіз біліңіз, тек қана бұл емес, біреуі Ақмола облысы, екінші қыз бала неге Қарағанды облысына. Келгенде тұрмысқа шыққан осылай, тағы да басқа туысқандарымен тұрып отырма сондай нелері бар. Көшке біз оған келмей кетпе деп айта алмаймыз. Егер құжаты болса, біз жарысқа жіберуге мәжбүр боламыз. Депутаттың құжат деп тұрғаны Қазақстанның көк паспорты. Бұндай паспортқа ресейлік тағы бір балуан Натшын Кулария. Ол осы чемпионат 65-келілік салмақта Шымкенттің атынан қатысып қола медаль алды. Оны ешкім арнайы, әдейі ешкім шақыртқан жоқ. Өз еркімен осы Қазақстан Республикасының жеріне көшіп келіп, азаматтығын өзі жасаған. Екіншіден, спортшы болғаннан кейін әр спортшының бір мақсаты болады, күресу, басқа спортшылармен белдесу. Бұл чемпионаттың жеңімпаздары Қазақстан намысын Париждегі жазғы олимпиада ойындарында қорғайды. Дегенмен Натшын Кулар Париж олимпиадасына бара алмайды. Себебі спорттық жарыстардың талабына сәйкес басқа елге көшіп, оның азаматтығын алған спортшы халықаралық жарыстарға 3 жылға дейін қатыса алмайды. Қазақстан халықаралық олимпиадасында ойындарда шетелдік легионерлерге көп жүгінеді. Олардың арасында алтын медаль алып жеңіске жеткен аз емес. Легионер ол еліміздегі спорттағы жетістік емес, легионер алып келу ол нәтиже емес негізі, ол ақшаны ауаға шашу. Одан да балаларға бұқаралық спортқа мүмкін көңіл бөлу керек шығар. Ол кісілерге берілетін қаражатқа осы еліміздегі қарагөз жігіттердің шетелдік мамандармен, не болмаса шетелдік жарыстарға жиі шығу, осы ішкі чемпионаттарды жиі ұйымдастыруға жұмсалу керек шығар деп ойлаймын. Ресми мәліметке қарағанда соңғы 30 жылда жалпы саны 101 легионер Қазақстан атынан халықаралық жарыстарға қатысқан. Оның көбі ресейлік, кейбірі спорттық мансабын аяқтаған соң отанына қайтып кеткен. Саният ойкен, Тимурайт